Жылдам хабарнама. Ассалаумағалейкум құрметті көрермен. Егер жаңалықтарды алғашқылар қатарында білгіңіз келсе, арнамыздағы подписаться және де бір ғана лайк тимесін басуды ұмытпаңыздар. Маңғыстауда 166 адам суықтан қайтыс болды. Маңғыстаудағы суық 2 аптадан астам уақыт бойы басылмай, кей жерлерде ауа температурасы -33 градусқа дейін жетті. Аяздың салдарынан 166 адам қаза тапты. Ауғанстанда 2 аптадан, аттап айтқанда 10 қаңтардан бері суық басылмай тұр. Ауғанстанның табиғи апаттары жою министрлігі бұл туралы хабарлады. Ауа температурасы бірнеше рет -33 градусқа дейін төмендеді. Аяздар қалың қар және аязды жаңбырмен қатар жүрді. Бірқатар ауданда электр қуаты үзілді. Жергілікті метеорологтардың айтуынша биылғы қыс соңғы жылдардағы ең суық жыл болып есептелінеді. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз және де видеоларымызды достарыңызға бөлісе отырыңыздар.